Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, ТДК 42 телеарнасын эфирінде қорытынды жаңалықтар. Жаңалықты ізгінде Есбол Төлеміс. Алдымен андатпаға кезек береміз. Арыстағы жарылыстан қаза тапқан 3-ші адам 32 жастағы әскери қызметкер. Түркістан облыстық қоғамдық денсаулық басқармасының баспасөз қызметінің хабарлауынша, көз жұмған жігіт Әбдікүл Нұрбанұлы Ахметов Арыс қаласының тұрғыны. Биылғы жылдың 6 айында Батыс Қазақстан облысында 7-20-25 бағдарламасына қатысу үшін 392 адамнан өтініш келіп түскен. Олардың 230-ы мақұлданып, бүгінгі таңда 2,13 миллиард теңгеге несие рәсімделген. Айбын республикалық әскери патриоттық шарасынан оралдық жігер командасы бірінші орынды иемденді. Арыстағы жарылыстан қаза тапқан 3-ші адам 32 жастағы әскери қызметкер. Түркістан облыстық қоғамдық денсаулық басқармасының баспасөз қызметінің хабарлауынша, көз жұмған жігіт Әбдікүл Нұрланұлы Ахметов Арыс қаласының тұрғыны. 1987 жылы туған, үйленген, баласы бар. Арыста әлі де саперлар жұмыс жүргізіп жатыр. 70 жарылмаған снаряд табылған. Қалаға әлі де кіруге рұқсат жоқ. Жалпы жарылыста 3 адам қаза тапты. 170-ке жуық адам зардап шекті. 20-ға жуық үй, 9 қора қопсы жанып, далалы аумақта 14 ошақ тұтанды. Үй жайлар мен ғимараттардың 80-90%-ына әртүрлі деңгейде зақым келді. Бірқатар өңірде шұғыл желілер құрылды. Арыстағы алапат жарылыстың салдарынан тағы бір адамның қайтыс болғаны мәлім болды. Ол 32 жастағы әскери қызмет. Осымен қаза болған 3 адам тіркелді. Ауыр жарақаттан ауруханада көз жұмған әскери Әбдікүл Ахметов Арыс қаласының тұрғыны. 1987 жылы туған, үйленген, артында жарымен баласы қалды. Был призван в 13 году на воинскую службу по контракту. Ол сол жердегі әскери бөлімде жұмыс істеген. Жарылыс болған кезде ол ауыр жарақаттанып, авиациялық медициналық құтқару қызметімен Түркістан облыстық клиникалық ауруханасына жеткізілді. Ес-түссіз жатқан науқасқа жансақтау бөлімінде барлық қажетті сауықтыру шаралары жасалды. Өкінішке орай ол көз жұмды. Үйленген, бір баласы бар. Ал бұған дейін жарылыс кезінде қаза болған әскери Бауыржан Әлімқұловтың артында 4 баласы мен әйелі қалды. Жалпы зардап шеккендер саны 170-ті құрайды. Қазіргі таңда 74 адам ауруханаларда ем қабылдауда, олардың 4-еуінің жағдайы ауыр деп бағаланған. Араларында кішкентай балалар да бар. Көпшілік арасында арыста жарылған қоймаларда радиоактивті қару-жарақтар сақталған деген ақпаратта шығып жатыр. Алайда Қорғаныс министрлігі бұл мәліметті жоққа шығарды. Сразу хочу, значит, сказать о том, что боеприпасов с радиоактивным определенными элементами на складе не было. Арыстағы қоймада радиоактивті элементі бар оқ-дәрілер болған жоқ. Онда зымыранды артиллериялық қарулардың оқ-дәрілері, инженерлік оқ-дәрілер, сонымен бірге атыс қаруларының патрондары, қол гранаталары, танкке қарсы басқарылатын зымырандар, зенитті басқарылатын зымырандар, әртүрлі калибрдегі стратегиялық жүйелерге арналған снарядтар, пиротехникалық заттар мен стратегиялық комплекті элементтер болған. Ол жерде ешқандай радиоактивті элементтер болған жоқ деп хабарлаймыз. Арыс қаласында төтенше жағдай жолаушылар пойыздарының кестесіне де әсер етіп отыр. 10 бағыт бойынша ірі темір жол станциясына айналып өтуге мәжбүр болып жатыр. Құқық қорғау органдары әскери бөлім аумағында жарылыстар тоқтағанын хабарлайды. Дегенмен оқ-дәрілер сақталатын қоймалардың аумағында бықсыған оттың ошақтары әлі басылмағандықтан жарылыстың қайталану қаупі де бар. Саперлар қала ішінде 70 жарылмаған снаряд тапты. Қалаға әлі де болса кіру қауіпті. Әскерилер жүргізіп жатқан тазалау жұмыстардың барысында снарядтардың көбі тұрғын үй алқаптарына түскені белгілі болып отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, елордадан. Арыстағы ағайынның басына түскен қиын қыстау кезінде ел халқы қол қусырып отырған жоқ. Қарапайым халық пен кәсіпкерлер, мемлекеттік орган қызметкерлері, өнер адамдары, депутаттар жаппай қамқорлық көрсетіп, ақшалай, азық-түлік, киім-кешек пен көмек қолын созып жатыр. Арыс қаласындағы жарылыстың зардабын шеккен тұрғындарды қолдау мақсатында «Арыс, біз біргеміз» акциясы жүріп жатыр. Парламент мәжілісінің бүгінгі жалпы отырысында арыста қаза болғандардың туғандарына көңіл айтумен басталды. Барлық депутаттық корпус атынан Арыс қаласында орын алған төтенше жағдайдан қаза болғандардың отбасыларына қайғырып көңіл айтамыз. Сонымен бірге зардап шеккендердің тезірек жазылып кетуін тілейміз.
Үш адамның өмірін жалмаған арыстағы жарылыстан 170-ке жуық адам зардап шекті. 20-ға жуық үй, 9 қора қопсы жанып, далалы аумақта 14 ұшақ тұтанды. Үй жайлар мен ғимараттардың 90% қираған. Қала тұрғындары толық қауіпсіз жерге көшірілді. Басым бөлігі эвакуациялық пункттеріне бас сауғалап жатса, Шымкент, Түркістан қалаларындағы жақын маңдағы ауылдардағы тұрғындарына барып қана тұтып жатқандар да бар. Жарылыс кезінде қаладан жаппай қашқан кезде 1000-нан астам ата-ана балаларынан көз жазып қалды. Қазіргі кезде балалар туғандарымен қауышуда. Арыс жұртының басына түскен бұл сұмдық жағдайда ел халқы қарап қалып жатқан жоқ. Қазақстанның барлық аймағынан көмек қолын созу шаралары жүріп жатыр. Қазір «Арыс біз біргеміз» акциясы аясында зардап шеккендерге қажетті көмектің бәрі жасалуда. Азық-түлік, киім-кешек, гигиеналық заттар, ақшалай көмек те жолданып жатыр. Мәжіліс депутаттары да бір күндік айлығын арыстықтарға жолдады. Мәжіліс депутаттары да бірінші күннен бастап осы оқиғадан тыс қалған жоқ. Депутаттар өздерінің бір күндік жалақысын арнайы көмек көрсету қорына аударды. Ал кешеден бастап бір топ біздің депутаттарымыз халықпен кезу үшін осы Арыс қаласына жол жүріп кетті. Баршамыздың ниетіміз осы Арыс қаласының тезірек қалпына келіп, тұрғындар жағдайын тезірек жақсару біздің енді тілегіміз. Арыс біз біргеміз. Депутаттар өз кезегінде бұл оқиғаның қайталанғанын мойындап отыр. Бұл оқиға қайталанғанын мойындаймыз. Татырауда есіңізде, осы Арыстада болған оқиға. Бірақ былай қарағанда кінәлі адам тауға болады. Бірақ кінәламау үшін, осында оқиға болмау үшін, осы жақсы жақсылап тұрып, осы нәтижесіне көріп, үнген бұдан бұлай оны болдырмау керек. Кезінде қорғаныс саласында басшылық қызметте болған генерал Ертаев бұл қойым емес, бұл арсенал дейді. Мұндай арсеналдар жан-жақты күзетпен және қорғаныспен қамтамасыз етілуі тиіс. Маусымның 24-ті күні Шымкент қаласынан 100 шақырым жердегі Арыс қаласында орын алған жарылыстың соңы өртке жалғасып, Түркістан облысында төтенше жағдай жарияланған болатын. Қаладан 45 мың адам эвакуацияланды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Биылғы жылдың 6 айында Батыс Қазақстан облысында 7-20-25 бағдарламасына қатысу үшін 392 адамнан өтініш келіп түскен. Олардың 230-ы мақұлданып, бүгінгі таңда 2,13 миллиард теңгеге несие рәсімделіпті. Қазіргі таңда еліміздің аумағында 8 банк осы бағдарламамен жұмыстанып жатыр. 7-20-25 бағдарламасының аяқ алысымен облыстағы күрделі мәселелер туралы толығырақ келесі сюжетте. Өткен жылы елбасының тапсырмасымен баспана жоқ жандарға арналған 7-20-25 бағдарламасы іске қосылды. Бүгінгі таңда 392 батыс қазақстандық аталмыш бағдарламаға қатысуға ниет білдіріп өтініш жіберген. Алайда тек 230 адамның өтініші мақұлданған. Бұл бағдарлама Ұлттық банк пен баспана ипотекалық ұйымының өнімі. Аталмыш ұйымның Астанадан келген өкілі бұл көрсеткіштердің жақсы екендігін атап өтті. Салынып жатқан үйлер көп, бірақ біздің программаға алатын кезде біз қандай үйді сатып аламыз? Бүгінгі күнде уже салынып болған техпаспорты бар үйлерді біз сатуға аламыз. Сондықтан көп мекемелер, жеке құрылыстар, салынып жатқан компаниялар салынып жатқан кезде уже үйлерді халықта сатып алып жатыр. Сондықтан біздің программаға бүгін күнде осы батыс регионда пәтерлер аздау болып жатыр. Бұл бағдарламаның шарты бойынша үйді сатып алғысы келген азамат Батыс Қазақстан облысында құны 15 миллион теңгеден аспайтын жаңа салынған үйді алуы шарт. Алайда сала мамандары қыста бас қосқан кезде еліміз бойынша өтініштердің саны көп болғанымен берілетін үйдің аздығын атап өткен еді. Аталмыш проблеманы шешу үшін биыл бірқатар өзгерістер енген. Кредитное жилье дейміз ғой, жергілікті атқарушы орган өздері салынып жатқан үйлерде нұрлы жер программасы бойынша тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы беріліп жатыр. Сол программаға да өзгерістер енгірілді. Сол арқылы о жақта сатылмаған үйлер болып жатса, біз 7-20-25 арқылы да сатып алуға мүмкіншіліктер бар. Сала мамандары бұл мәселені шешу үшін жаңа бағдарламаны іске қосқандықтарын айтады. Енді 15 жылға дейін нарықтағы баспананы несиеге рәсімдеуге болады. Ашар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласының полицейлері бір күнде 3 тонау фактісін ашты. Олардың бірінде ер адам мүгедек жанға шабуыл жасаған. Оқиға 25 маусым күні сағат 17:30 шамасында болған. Қылмыскер екінші топ мүгедегіне шабуыл жасап, күш көрсетіп, қол сөмкесін тартып алған. Қол сөмкеде банкомат карталары мен 5000 теңге қаражат болған. Оқиғадан кейін шұғыл іске кіріскен полицейлер бүгінде қылмыскерді тұтқындады. Ол бұған дейін де 9 мәрте қылмыстық жауапкершілікке тартылған Орал қаласының тұрғыны екендігі анықталып отыр.
Қазір аталған адамға қатысты тағы қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Им оказался житель города Урал. Бұл адам бұған дейінде бірнеше мәрте тонау фактілеріне қатысты қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Полицияда есепте тұрған адам. Урал қаласының тұрғыны 46 жасар. Қазір оның үстіне қылмыстық іс қозғалды. Қылмыстық кодекстің 191 бабының 2 бөліміне сәйкес, мұндай жағдайда 3 жылдан 7 жылға дейінгі аралықта бас бостандығынан айыру қарастырылған. Облыс аумағында жыл басынан бері есірткі бизнесіне қатысты 29 қылмыстық іс тіркелсе, 150 көлік жүргізушісі есірткіге елітіп рөлге отырған. Бұл туралы Батыс Қазақстан облыстық полиция департаменті қызметкерлері мәлімдеді. Маусымның 26-сы нашақорлық және есірткі саудасына қарсы халықаралық күрес күні. Бүгін осы орайда ерікті жастар шаһардағы көп қабатты үйлердің қабырғаларына жазылған мекенжайларды кетіріп, орнына әдемі суреттер салды. Бересми мәліметтерге сүйенсек, есірткіге тәуелді адамдардың 27%-ын 12-16 жастағылар құраса, 42%-дан астамы 17-26 жас арасындағылар көрінеді. Осы орайда жастар қауымы еліміздің болашағы саналатын топ өкілдерін жалынды жас ғұмырларын саналы істерге жұмсауға шақырды. Бүгін нашақорлыққа қарсы әлемдік күн болып саналады. Көптеген жастардың осы жарнаманың кесірінен құртылып жатыр, және де біз осыны кетіріп, көптеген өзіміздің өмірге үлесімізді қосқымыз келіп тұр. Естеріңізге сала кетеміз, ерікті жастар бастамасымен көп қабатты үйлер қабырғасына жазылған белгісіз есірткі саудасымен шұғылданушылар мекенжайларының көзін құрту шаралары мамыр айында қолған. Қаршыдай қос қыздың бұл әрекеттері көпке үлгі болып, олардың қатарына бірнеше ерікті жас қосылған. Бір айдың ішінде шамамен 100-ден аса үйдегі жазу өшірілген. В нашем городе суретті неге салып жатсыздар деп кей тұрғындар сұрайды. Біз мақсатымызды айтқан соң құп көре тіпті баталарын да беріп жатады. Қатарымызға 20-ден аса жас қосылды. Жаз бойы барлық мекенжайлардағы жазуларды өшіреміз деп міндет қойдық. Облыс бойынша жыл басынан бері есірткі өткізудің 8 фактісі, есірткі заттарын аса ірі мөлшерде сақтаудың 15, есірткі сынаудың 2, заңсыз өсірудің 4 фактісі тіркелген. Челленджда бүткіл қаланың жастарын бірігіп, бәрімізсіна осы жарнамаларды, синтетический есірткі заттарын, жарнамаларын кетіріп, үстіне сигарет салып, сондай жасатып отырмыз. Дәрігерлер есірткі дертімен күресті бүкіл қоғам болып қолға алу қажеттігін айтады. Ал билік басындағылар бұл кеселді ауыздықтау тек халықаралық қауымдастықтың күш біріктірумен ғана мүмкін болатынын ескертеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Арыстан келген 50 оқушы Орал қаласындағы Дарын қосымша білім орталығында демалатын болады. Бұл туралы орталық директоры Гүлсім Дүйсенғалиева мәліметті. Оңтүстік өңірдің жеткіншектері 10-19 шілде аралығында демалыс лагерінің 4-ші ауысымында тынықпақшы. Толығырақ алдағы бейнеқатарда. Биылғы маусымда Дарында 400-ден аса бала демалу жоспарланған. Қазірдің өзінде алғашқы 2 ауысымда 210 жасөспірім тыныққан. Олар физика-математика бағытында олимпиадада, байқауларда оза шауып жүргендер болса, екінші лектегілер IT саласында талпынып табысқа жеткен оқушылар. Бүгін Өрімтал жас тілшілерлері демалыс орнына салтанатты жағдайда қарсыланды. Олардың дені Абай, Қадыр, Пушкин сынды әдеби оқулардың жеңімпаздары. Бұл жолы біз білім басқармасымен бірлесе отырып, осындай үлкен кең көлемде бірлескен жоба жасадық. Яғни мынау Дарын демалыс кешенінде біздің жас тілшілеріміз 7 күн бойы әрі демалыс, әрі өздерінің біліктілігін арттыру мақсатында біраз мәдени бағдарламалар қарастырылған. Енді бұл фестивальге оқушыларды таңдау бірнеше кезеңнен тұрды. 100 оқушының уақытын тиімді әрі қызықты өтуіне ұйымдастырушылар бар күшті саламыз дейді. Әр күнге түрлі шаралар жоспарланған. Жеткіншектер демалып қана қоймай, түрлі шеберлік сағаттарына да қатысады. Демалыс керемет деңгейде өтуде, бір-бірімізбен бұрын көрген достарыммен қайтадан қауышып, және де жаңа достар тауып, бір жағынан тәжірибе алмасып, бір жағынан уақытты көңілді өткізудеміз. Төртінші ауысым үш тұғырлы тіл. Мұның ерекшелігі арыстағы жасөспірімдермен бірге көршілес Самар облысындағы қазақ диаспорасы отбасыларынан 20 бала келмек. Арыс жеріндегі өткен қайғылы оқиғаға байланысты сол жердегі оқушыларды шақырған болатынбыз. Демалып кетуіне осында солардың демалыстарын ұйымдастыру мақсатында 50 бала 5 мұғаліммен осында келіп демалатын болады. Сонымен қатар лагерге келуге ниет танытқандар қатары көп болғандықтан алдағы уақытта қосымша орындар ұйымдастырылмақ екен. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Айбын республикалық әскери патриоттық шарасынан оралдық жігер командасы бірінші орынды иеленді. Жарыс Қарағанды қаласында өтті. Жігерлі жастарды білім басқармасының мамандары мен қорғаныс саласының қызметкерлері және ата-аналар қауымы салтанатты түрде теміржол бекетінен қарсылады.
Салтанатты шараға мемлекет башысы Қазақстан қарулы күштерінің бас қолбасшысы Қасым Жомарт Тоқаев қатысқан. Жарыста 700-ге жуық өрен бақтарын сынады. Олар еліміздің әр өңіріне іріктеліп алынған. Әскери училищеде білім алатын жеткіншектер бірнеше сайыс түрі бойынша кім мықтыдан кім мықтыны анықтады. Біздің қарамызда 10 бала, 5 қыз. Бүкіл номинация бойынша 4 номинациядан бірінші орын алып, қалған номинациялардан арқан тарту бар, жаңа 5 тас бар, әскери патриоттық өлең шеруі бар, робототехника бар. Сол бүкіл жағдайынан бірінші орынға жетіп, жүлделі бірінші орынға ие болды. Облыс намысын қорғаған жігер командасы додада топ жару үшін бар күшті жұмсаған. Үш ай дамылсыз дайындық, кермеге тартылу, үш шақырым жүгіру және де әскери жаттығулар жасау нәтижесін берген. Осы шараға мен бірінші курстан бері қатысып жүрмін. Алдыңғы жарыста да ең мықты нәтиже көрсеттік. Екінші орын алдық команданы. Ал биыл біз бірінші орын алдық. Өте қуаныштымыз. Қыздар арасында қиындық ешқандай болған жоқ. Жақсы нәтиже көрсеттік. Басында дайындаған кезде ойлағаным бәрі қиындау болады. Бірақ өзі жарысқа барған соң бәрі өте жақсы болды, көңілді болды. Әр күн сайын бір-бірімізбен таныстық, әр қалалармен бірге. Жарысқа келетін болсақ, жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Ешқандай қиындықтар болған жоқ. Ол жақта да ауа райы деген жақсы болды. Аталған сайыс осымен 5 жыл қатарынан өтті. Қорғаныс саласының қызметкерлері байқаудың ауқымы жыл сайын кеңейіп келе жатқанын айтады. Оған қатысуға іргедегі елдер де қызығушылық танытқан. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Өткен сенбі күні Toyota компаниясының Оралдағы өкілдері 100-ге жуық отбасына көңілді демалыс сыйлады. Әсіресе балғындарға арналған шоу көрсетілімдер көпшіліктің көңілінен шықты. Сондай-ақ темір тұлпар сүйгіш жандарға жаңа бірнеше су жаңа көліктің жанашыл тұстары таныстырылып, көлік сүйгіш жандардың қызығушылығын тек осы компанияның құралдарына аударды. Толығырақ алдағы бейнеқатарда. Ағымдағы жылдың алғашқы 6 айдың қорытындысы бойынша Toyota компаниясы автокөлік сатудан бірінші орынға шықты. Сол себепті жергілікті компания қызметкерлері жыл соңына дейін бұл көрсеткіштен түспеу үшін негізгі жаңашылдықты оралдықтармен бөлісті. Жиналған қауымның назарына жол тайғамайтын Toyota-лық Land Cruiser 200, Prado, Hilux көліктер таныстырылды. Әсіресе Land Cruiser 200 көлігінің ең бай мүмкіндіктері көпшіліктің көңілінен шықты. Jeep, Land Cruiser 200, Land Cruiser Prado, Hilux-терді олмен біздер көрсеткіміз келеді. Өзіміздің машиналарымыздың күштілігін, мықтылығын, бүкіл функцияларын деп айтамыз. Қай жерде қандай функцияны қолдануға болады, қандай қиындықтарға машина түскен кезде, суға түскен кезде, тауға шыққан кезде, таудан түскен кезде, сол кезде қолданатын өзінің функциялары бар. Оны біздің клиенттердің көбі біле бермейді. Соның бәрін көрсету үшін сол мақсатта біз осы шараны өткізіп жатырмыз. Әсіресе компания өкілдері осы марканың көліктерін тұтына тұра кей мүмкіндікті пайдалана алмай отырғанын жасырмады. Шараға шақырылған шеберлер қарапайым тетіктердің зор мүмкіндіктерін көрсетіп берді. Яғни жүргізушілер жұмысын жеңілдетудің қарапайым тәсілдерін көрсетті. Ал Land Cruiser 200 бұл салонның кеңдігі мен жайлылығына қарамастан тұтынушы үшін қауіпсіз болып саналады. Салондағы бір ғана тетік арқылы көлік ең қауіпті бұрылыстан қиындықсыз өтуге қауқарлы. Сонымен қатар көлік тізгіндеуші түрлі кедергілерде тік жарға немесе кілт төмен құлдилау кезінде жолдағы барлық жағдайды салонда отырып-ақ монитор арқылы бақылай алады. Жол талғамайтын тұлпарлардың бұл жаңашылдығы компания клиенттерінің көңілінен шықты. Біз Toyota көліктерінің ең алдыңғы қатарлы технологиялық жетістіктерін көрсетуге тырысып жатырмыз. Бүгінгі қонақтар үлкен қанағаттандырылық алады деп ойлаймыз бүгінгі мерекеден. Күні бойы жалғасқан шараға 200-ден аса қонақ келген. Олар Land Cruiser 200, Prado, Hilux көліктеріне өздері отырып сынап көріп, мін таба алмады. Тіпті бір қатары компаниядағы екінші деңгейдегі банк өкілдерінің қызметіне жүгініп, несиеге рәсімдеуге де ниет танытты. Ал отбасылық шарада Башқұртстандық өнерпаздар шоу бағдарлама жасап, демалушыларға зор қуаныш сыйлады. Құрметті көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Арнамыздың ресми сайты tdk42.kz екенін естеріңізге саламыз. Жағымды жаңалықтарымыз көп болғай, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ауа райы
демеушісі Әнлі Асия. Әнлі Асия, біз сіздің үйіңіздің жайлылығын қамтамасыз етеміз. Біз сіздерді Орал қаласы Еуразия көшесі 87 мекен жайында күтеміз. Байланыс нөмірі 8777-671-7944. Демеушісі Әнлі Асия. Әнлі Асия, біз сіздің үйіңіздің жайлылығын қамтамасыз етеміз. Біз сіздерді Орал қаласы Еуразия көшесі 87 мекен жайында күтеміз. Байланыс нөмірі 8777-671-7944.